Әлемнің бірнеше елі қар құрсауында қалды. Түркияның ірі қаласы Стамбулда боранға байланысты мектептер жабылып, көлік қатынасы қиындаған. Әйгілі Босфор бұғазы уақытша бөгілді. Алып мегаполиске түскен қардың қалыңдығы 50 сантиметрге жеткен. Соның салдарынан жүздеген ағаш құлады. Дегенмен әуежайлар қалыпты жұмыс істеп тұр. Мәскеуде де осыған ұқсас ахуал. Мұнда көлік қызметі тежеліп, бірталай әуе рейстердің ұшуы кейінге шегерілді. Ауа райының қолайсыздығынан жол апаттары да көбейген. Көшелерді тазалауға 60 мыңдай адам тартылып отыр. Ресей астанасына соңғы рет бұндай қар 1973 жылы жауған екен. И по новостям говорили, что... Мен бұл жайында жаңалықтардан естідім. Барлық жол қызметтері қала орталығын қардан тазартуға жөнелтілген. Тұрғындар аудандарына жұмыс күші жетпей жатқан тәрізді. Ақштың бірнеше штаты да ақ мамыққа оранды. Боран мен үскірі аяздан елдің орталық және шығыс бөліктері зардап шегіп отыр. Ал Техаста температура 28 градусқа дейін төмендеді. Жылуға сұраныс артып, электр станциялары істен шығып, 3 миллионға жуық тұтынушы жарықсыз қалған.